160 миллион теңге бүгін қарағанды облысында су тасқыны салдарынан келген шығынның көлемі жария болды арнайы комиссия шешімі жайында бүгін облыс әкімінің орынбасары андрей ляпунов аппарат жиыны барысында хабарлады заңдастырып үлгермей жаты баспанасын су шайған үш үйдің тұрғындарына көмек көрсетіле ме жалғастырсын көктем сайын келетін су тасқынынан биыл облысымыздың бес ауданында төтенше жағдай жарияланды тілсіз жаудан қарқаралы абай бұқар жырау шет және нұра аудандарының тұрғындары жапа шекті шығынның басым бөлігі бұқар жырау ауданына тиесілі 112 миллион теңге осы өңір тұрғындарының үйлерін қалпына келтіруге бөлінсе ең аз шығын абай ауданына тиесілі екен бұл аймақта екі тұрғын үйдің шығынын өтеуге шамамен алты жүз теңге аударылады значит в области бүгінгі таңда облыс аумағында су тасқынының маусымы аяқталды жағдайдың тұрақталуына байланысты сәуірдің отызынан бастап мемлекеттік азаматтарды қорғау жүйесінің аумақтық бөлімі жоспарлы жұмыстарын жүзеге асыруға көшті жалпы су тасқыны басталғалы облыс бойынша жүз тұрғын үй мен екі жүз зиян келген қар суының автокөлік және темір жол қозғалысына да бөгет болғаны белгілі жалпы жергілікті және республикалық маңызы бар жолдардың 52 бөлігінде шамамен сегі шақырымдай жолы су астында қалған болатын қазір жол қозғалысы қайта басталып зақымданған бөліктері жөнделуде облыс аумағында зардап шеккен ғимараттардың шығындарын есептеп үйлерді техникалық зерттеу жұмыстары аяқталды алдын ала жасалған қорытынды бойынша су тасқынынан жапа шеккен тұрғындарға жалпы 160 миллион теңге қаражат өтелуі тиіс облыс бюджетіне шамамен 149 миллион теңге бөлінсе қалған 12 миллионы жергілікті әкімдіктердің бюджетінен төленеді табиғи апаттан баспанасыз қалған немесе материалдық шығынға ұшыраған облыс тұрғындарына қайырымдылық көмек көрсетіліп жатыр азық түлік пен басқа да керек жарақтарына қажетті 19 миллион теңге республикамыздың қызыл жартай бірлестігі бөлімшесінің арнайы есеп шотына аударылды қол ұшын созғандар қатарында халық банкі қазақстан республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары облыс мекемелерімен бірлестіктер бар айта кету керек қарқаралы ауданында заңдастырылмаған үйлерде тұрып жатқан үш отбасыға қайырымды жандар шаңырақтарын қайта көтеріп бермек айнұр нұрманғалиева дастан шанин бірінші қарағанды телеарнасы